Саламатсыздар ма? Танысайық. Есіміңіз? Гүлдана. Гүлдана. Гүлдана, жасыңыз нешеде? Жасым 22-де. Жасыңыз 22-де. Иә. Аха, тұрмыс құруға дайынсыз. Нақты Ағланды таңдадыңыз. Ағланды болашақ жарыңыз ретінде қарастырасыз, яғни, иә? Иә. Аха, неге? Қай қырымен ұнады сізге? Өзін өзін ұстауы, сабырлығы. Қай жерде қалай сөйлеу керек екенін біледі. Барлығы ұнады. Немен айналысасыз? Негізінде мен әншімін. Иә, жаңадан тай-тай басып келе жатқан әншімін. Түсінікті. Керемет. Енді қай жақтан боласыз, қай жақтан келіп отырсыз? Алматы қаласында тұрасыз ба өзіңіз? Негізі Шымкент қаласының тумасымын. Шымкент қаласы. Иә. Алматы қаласында тұрамын. Жақында көшіп келдім Астанадан. Жақында көшіп келдім.